Жәлел, тұрамыз, тездетіңдер, сабаққа кешігесіңдер, қыздар, тұрыңдар, 6:30 болды. 8-де сабақ басталады, қыздар. Қайырлы таң, анашым, қайырлы таң, қызым. Ту, неге таң атпастан дау көтеріп жатыр, а? Ұйықтап жатырық қой. Қыздар, таң, уже 6:30 болды, қазір 7-де сабаққа кетесіңдер, болыңдар, киіне беріңдер. Жарайды, анашым, жақсы. Так, мына менің киімім, осыны киемін. Ал мына сенің киімің, білеміз. Ту, бүгін мен сабағым орындаған жоқпын. Неге? Сен осыны тоқсандыққа 3-ке шығасың. Маған бәрібір, баға өмірімді шешпейді. Мен сияқты болмайсың ба? Мен ақылдымын. Ой, сен өзіңе ақылдысың. Қыздар, бара қойыңдар, жарайды ма? Иә, анашым. Деп күлейін ба енді? Ой, жандары. Муа. Мен сүймей-ақ қойыңызшы. Жарайды, иә. Жарайды, қыздар, жолдарың болсын, барыңдар, сабақтан 5 алып қайтыңдар. Иә, анашым. Саламатсыз ағай, саламатсыз ағай. О, балалар, отыра беріңдер. Іште тағы ешкім жоқ па? Ешкім жоқ, ағай. Ту, сыныпты таза ұстамайсыңдар. Не мынау енді, а? Шашылып жатқан қоқыс. А? Шыдамайсыңдар ма? Тұр, нормально өтейік десек, ағашына кітаптарыңды. Бүгін біз пайыздар мен бөлшектерді өтетін боламыз. Қалайсың? О, жақсы, өзің қалайсың? Не мынандай киім киіп алғансың? Бүгін маған үйірме болды, соған байланысты сабақта қалып қоямын, тез барған ғой. Қыздар, тыйыш, сабақ өтеміз бе, сабақ өтпейміз? Тыныш отырсаңдаршы, а? Тыныш отырыңдар. Міне, осы глобус деп аталады. Білесіңдер ме бұны? Міне, осы глобус деп аталады. Білетін шығарсыңдар. Бұл жерде жел бар. А, жер көп. Көптеген ел бар. Біз осы глобус арқылы барлық жерді анықтаймыз. О, балалар, қоңырау болды. Тоқсан бірінші параграфтағы, тоқсан бірінші параграфтағы номері жетінші есепті алып алыңдар. Және де қосымшаға 4 пен 5 пен 6-ны алыңдар. Жарайды ма? Ертең маған таптыратын болыңдар. Иә, ағай. Қалайсың, ай, қалайсың, әнел? Жаңа көп бағана саған бірдеңе айтамын деп ұмытып кетіппін. Ағай да. Иә, қалайсың өзің? Жақсы. 2 күн демалысың қалай өтті? Жақсы, нормально. Неге осы Жанелдің өмірі недовольный болып отырады? Атамның жынына тиеді ғой. О. А, басым қатып кетті, соны ойлаймын деп. Мен өзімді кейде детектив сезінемін ғой. Тергеуші қыз деген секілді. А, жарайды. Қыздар, сабақ бітті ғой. Барсаңдаршы бар үйлеріңе. Барыңдар, сабақ бітті. Иә, ағай. Ту, қайда кетіп қалғансың? Мен сені таппай жүрмін ғой, әрі іздеп, бері іздеп. Ту, иә, кешірші, мен байқамай, Ақнұрдың қасына кетіп қалдым. Жия саған, Ақнұр. Жаман ғой ол, қойшы. Қай жер жаман, қойшы сен. Жүр үйге.